Армысыздар, ата қазақ асыға күтіп, асыра тойлайтын төл мерекемізде төрге озды. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын ағайын. Әз Наурыз, өкпе реніштің өзін ұмыттырып, береке бірлікті бекемдейтін қасиетке ие. Ал ынтымағы жарасқан, татулығы барасқан елдің қай қиындықты да жеңетінін тарих көрсеткен тағылым. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен президент Қасым-Жомарт Тоқаев биылғы құттықтауларында осындай байламды ойға қондырды. Биыл біз Наурызды бірінші рет мерекелік жиындар мен салтанатты іс-шараларсыз атап өтіп жатырмыз. Оның өзіндік себебі бар. Бүкіл дүниеге тараған вирус қаупіне тап болдық, бірақ көктемнің келуі мен мерекелік көңілгүйге бөленуге ештеңе кедергі бола алмайды. Біз бір тұтас халықпыз және елімізді өркендету жолында жұмыла жұмыс істеуге дайынбыз. Еліміздің алдында тұрған барлық сынақтардан ауызбірлік пен табандылықтың арқасында сүрінбей өтетінімізге сенімдімін деп жазады тұңғыш президент. Ал мемлекет басшысы халқымыз қашанда жыл басын ізгі ниетпен, үкілі үмітпен, ақ жарма тілекпен қарсы алады. Ұлыстың ұлы күнінде ұрпақтар сабақтастығы, достық қарым-қатынастар мен қонақжайлық салты дәріптеледі. Сондай-ақ тереңнен тамыр тартатын құндылықтарымыз, үлкенге құрмет, кішіге зет көрсету дәстүрі ерекше салтанат құрады. Наурыз ұлтына, дініне қарамастан барша жұртты ұйыстыратын жалпыұлттық мейрам. Бұл мереке халқымызды береке бірлік пен ортақ мүддеге жұмылдырады. Біз әрдайым қиын сәтте бір-бірімізге қол ұшын созып, қолдау көрсетуге дайынбыз дейді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен президент Қасым-Жомарт Тоқаев барша қазақстандыққа амандық тілеп, әр шаңырақ шаттық пен игілікке толсын деп ниет етеді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев халқымызға жолдаған кеше үндеуінде жұрт болып жұмылғанда коронавирустың де алынар қамал екенін айтты. Тұңғыш президент жаһанға төнген жаңа қатерді дүлей дауыл деп сипаттап, өткен ғасырдың 90-шы жылдарымен салыстырды. Ол кездегі тоқыраудың қалай тондырғанын ұмыту мүмкін емес, алайда ел тұтастығымен еңсердік. Бұл жолға ауыртпалықты да артта қалдыратын алып күш ауызбіршілік. Сондықтан елбасы қазақстандықтарды президент Қасым-Жомарт Тоқаев пен үкімет тарапынан іске асырылып жатқан шұғыл шараларды қолдауға шақырды. Осы орайда елге жәрдемдесуге ниетті азаматтардың қаражаты жинақталатын республикалық қор құруды ұсынды. Бұған дейін Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы бойынша тұңғыш президент қорынан 200 миллион теңге, Нұр Отан партиясының жобалары аясында 150 миллион теңге бөлінген еді. Ұлттық бизнес өкілдері ағайын дегенде аянбай көмектерін көрсетіп жатыр. Бұл халықтың қауіпсіз өмірін қамтамасыз етумен бірге әл-ауқатында әлдендіруге септесер игі іс. Толығырақ Шынар Асанқызы әңгімелейді. Қазір біздің жұрттың ұйқысы тыныш болғанымен көңілдерінде алаң жатқан анық. Қауіпті індет жиһанның 155 мемлекетінде, соның ішінде Қазақстанның да аумағында таралуда. Коронавирустың қамыты біз секілді дамушы елдер былай тұрсын, дамыған елдердің де мойындарын қажап барады. Елбасы дәл бүгінгі ахуалды 90-шы жылдардың тоқырауымен салыстырды. Расында да қазіргі экономикалық дағдарыс, шикізат, валюта, қаржы нарығындағы құлдырау сол кезеңдегі қиындықтан бір мысқал да кем емес. Бірақ сол қиындықты еңсере білген елдің бұл жолы да еңсесі түспейді, деді елбасы. Ол үшін қажетті шараның бәрі қолға алынды. Қазір коронавирус инфекциясының залалын азайту және экономиканы тұрақтандыру жөніндегі арнаулы штаб жұмыс істеп жатыр. Азық түлік пен ең қажетті тауарлардың, медициналық мақсатқа арналған заттардың тапшылығына жол бермеу үшін барлық жағдай жасалуда. Отандық кәсіпкерлерге, шағын және орта бизнеске жан-жақты қолдау көрсетіліп жатыр. Жұмыс орындарын сақтауға барынша күш салынуда. Мемлекеттік деңгейде қабылданып жатқан шаралар қазіргі қиын ахуалға сай дер кезінде қолға алынды. Мен мұны толық қолдаймын.
Яғни қазір арқаны кенге салатын кез емес, ахуал бос белбеулікті салғырттықты көтермейді. Сондықтан Нұрсұлтан Назарбаев қиын кезеңде халыққа қол үшін созам деушілерге арналған республикалық қор құруды ұсынды. Осындай қорларды әрбір облыс орталығында және республикалық маңызы бар қалаларда құру қажет. Қорға қолдау білдіруге отандық ірі кәсіпорындарды шақырды. Кезінде апаттан кейінгі арысты қалпына келтіруде де бизнес өкілдері белсенділік танытқан еді. Елбасы мұндай мәрттік тағы да жалғасын тапса деген ниетін білдірді. Қиындықта қол ұшын беру игі дәстүр, халқымыздың қанында бар, бойымызға сіңген асыл қасиет. Қазіргі уақытта ең әуелі аса мұқтаж жандарға көмек көрсету керек. Менің тапсырмаммен Нұр Отан партиясының жобалары аясында 150 миллион теңге бөлінді. Бұл қаражат карантин жарияланған Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларындағы әлеуметтік жағдайы төмен азаматтарға атаулы көмек көрсетуге жұмсалады. Коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу үшін менің шешіммен тұңғыш президент қоры есебінен тағы 200 миллион теңге бөлінді. Жалпы коронавирусқа қарсы күреске арналған қаражаттың дұрыс жұмсалуын Нұр Отан партиясы бақылауында ұстайды деп ойлаймын. Нұрсұлтан Назарбаев карантинге байланысты мәжбүрлі демалысқа кеткен азаматтардың жай күйіне алаңдаулы. Сондықтан жұмыс берушілерге жұмыс орындарын сақтауды, жоспарланбаған еңбек демалыстарына ақы төлеуді сұрады және қауіпті инфекцияға қарсы тұрушы дәрігерлерді, еріктілерді, әскерилер мен полиция қызметкерлерін қолдау керек дейді. Өйткені олар жеке басының мәселесімен емес, тұтас мемлекеттің проблемасымен күресуде. Бізде тәжірибеде нақты іс-әрекет алгоритмі де бар. Мен ұлтты ұйыстырудың, бірлік пен қоғамдағы келісімнің маңыздылығын үнемі айтып келемін. Тұтастығымызды тағы бір рет дәлелдейтін күн туды. Еліміздің барлық азаматтарын төзімділік танытуға, мемлекет қабылдап жатқан шараларды қолдауға шақырамын. Бірлік барда алынбайтын асу жоқ. Барлық ауыртпалық бізді айналып өткей. Қазақстан бұл қиындықты да еңсеріп, дамудың жаңа кезеңіне аяқ басады деп нық сенемін. Біз біргеміз. Нұрсұлтан Назарбаевтың арнайы қор құру туралы бастамасын бизнес жан жақты қолдап жатыр. Бұл жайында елбасының баспасөз хатшысы Айдос Күбай өзінің твиттердегі парақшасында жазды. Сонымен қазіргі таңда тұңғыш президенттің бастамасымен құрылған біргеміз қорына меценаттар мен кәсіпкерлердің атынан келіп түскен қаржының көлемі 41 миллион доллар болды. Атап айтқанда Eurasian Resources Group компаниясы мен Қазақмыс корпорациясы 10 миллион доллардан, Тимур Құлыбаев 10 миллион доллар, Айдын Рахымбаев, Қалымжан Есенов, Рашид Сәрсенов, Александр Клебанов, Александр Белов 2 миллион доллардан және Кеңес Рақышев 1 миллион доллар қаражат аударды. Бұл қауіп-қатер жағдайында мемлекет пен бизнестің бірлігін көрсетеді. Коронавирус инфекциясымен күресті қолдау үшін қаржы жинау жалғасып жатыр. Қоғамдық қордың реквизиттері экранда көрсетілген. Тәуелсіздік алғалы бері Қазақстанда отандық кәсіпкерлерді өркендету үшін қолдан келгеннің бәрі жасалды. Мықты бизнес, қуатты мемлекет деген қағиданы ұстандық. Өйткені кәсіпкерліктің көркеюі елдің әл-ауқатының жақсаруына негіз болды деп жазады Айдос Күбай. Жиналған қаражат қауіпті инфекциямен күреске қажетті дәрі-дәрмек пен қорғаныс құралдарын, өкпеге арналған механикалық желдеткіш аппараттарын сатып алуға және халықтың тұрмысы төмен топтары үшін азық-түлік, өзге де қажетті тауарларды алуға жұмсалады дейді елбасының баспасөз хатшысы. Төтенше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссияның атынан премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов қоғамдық қормен өзара іс-қимылды жүзеге асырады. Жиналған қаражат мемлекеттік комиссияның шешіміне сәйкес таратылады. Қоғамдық қор қаржы жинауды жалғастырып жатыр, әрі отандық кәсіпкерлер мен меценаттарды ортақ істен тыс қалмауға шақырады. Қаражаттың жұмсалуын қордың қамқоршылар кеңесі қатаң және ашық түрде бақылап отырады. Оның құрамына мемлекет және қоғам қайраткерлері, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері кіреді. Қордың қамқоршылық кеңесі бұл игі іске ірі бизнес өкілдері бір кісіде атсалысады деп сенеді. Мемлекет құру қиын, ал оны төтеннен келетін осындай сын-қатерден қорғау және сақтап қалу одан да қиын. Қазақстан әлемдік экономикаға кіріккен ел, сондықтан кез келген дағдарыс бізді айналып өтпейтін анық. Ал қысылтаяң кезде маңызды шешім қабылдай білу көрегендік. Сын сағаттағы елбасының үндеуі соның бір дәлелі. Во все сложные моменты. Елбасына сын сағат туғанда мемлекеттің абыройлы азаматтарының халыққа үндеу жолдауы өте маңызды. Өйткені қысылтаяң шақта халықты бір мақсатқа жұдырықтай жұмылдыру қажет. Елбасы үндеуінің мақсаты да осы. Дертпен күресіп жатқан топқа бизнес өкілдері қолдау көрсетсін деген бастамасы да өте орынды. Халықтың қазіргі шектеулерге түсіністікпен қарауы қиындықты мүмкіндігінше тезірек жоюға көмектеседі. Елбасымен бірге елдің іргесін қаласқандар оның қысылтаяңда жол табар қайрат пен ақылға ие екенін айтады. Конечно,
Это все. Әрине, отбасымыз, туған-туыстарымыз үшін алаңдаймыз. Өйткені, өзгелдердегі әсіресе Қытай мен Италиядағы жағдайдың қалай ұшыққанын көріп отырмыз. Үрей билеген осындай сәтте елбасының халыққа үнде жолдауы көңілге сенім орнатады. Ол үнемі өз сөзінде бірлік бар жерде алынбайтын қамал жолы кен айтып отырады. Міне, ауыз біршілігімізді көрсетер сәт туды. Елбасы айтқандай арнайы қор құрылып, шын мұқтаждарға көмек көрсетілсе, құба-құп болар еді. Елбасы өзінде Қазақстанның жолы қиындықсыз болмайтынын мен тәуелсіздіктің бастапқы кезінде ақ білгенмін дейді. Бірақ талай алмағайып өткердік бұл жолғы сынақты да ел болып еңсереміз деп үміт сыйлайды. Яғни бұл тартынан күн шығарына елбасы да елде шүбәсіз сенеді. Шынар Асанқызы, жеті күн. Елбасының республикалық қор құру жайындағы бастамасын қоғам өкілдері қолдап жатыр. Мемлекеттің күш-жігеріне қосымша ресурстарды жұмылдырудың тиімділігін біз Арыс апатында анық сезіндік. Қаланы қалпына келтірудегі халықтың ұйымшылдығы тағы бір мәрте танылатын сәт туды. Үкімет кәсіпкерлерге кәдімгідей жеңілдіктер беріп отыр. Сондықтан олардың да тарапынан осында әрекеттер жасалады. Яғни әлеуметтік жауапкершілік өте жоғары деңгейде атқарылады деген сенім ұялайды. Және оған селкеу түспесін, қазірдің өзінде қаржы аударып үлгерген азаматтардың көптігін көреміз. Төтенше жағдай мен карантиндік режимнің енгізілуі әрине дамуға кедергі, бірақ бұл азаматтарымыз бен мемлекетіміздің мүддесін қорғауда маңызды және қажетті қадам. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осылай бағалады. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен 16 наурыздан 15 сәуірге дейінгі аралықта елдің барлық аумағында төтенше жағдай жарияланған. Соған сәйкес уақытша шектеулер қойылды. Сауда, ойын, сауық орталықтарының, кинотеатрлардың, көрмелердің және адам көп жиналатын басқа да нысандардың қызметі тоқтатылды. Бұқаралық жиындарға тыйым салынды. Осы сынды шаралар қабылданды. Олардың маңыздылығын мемлекет басшысының өзі республикалық арналардан жолдаған арнайы үндеуінде түсіндіріп берді. Жаһанға төнген жаңа қатер көпшіліктің көкейіне азық-түлік тапшылығына қатысты алаңдаушылықты да ұялатқан еді. Қасым Жомарт Тоқаев қордың жеткілікті еткенін жеткізді. Президенттің коронавируспен күресте қандай шешімдер қабылдап, қандай әрекеттер жасағанын келесі материалда кеңірек баяндаймыз. Сөз тізгіні тілшіміз Гүлжан Марқабаевада. Жұма 13 наурыз. Қазақстанда коронавирус инфекциясын жұқтырған алғашқы дерек тіркелді. Содан бері 9 күн өтті. Індеттің таралуы тез. Сондықтан өткен жексенбі күні мемлекет басшысы ел бойынша төтенше жағдайды енгізу туралы жарлыққа қол қойды. Қазақстан бойынша дәл мұндай төтенше жағдай бұрын-соңды жарияланып көрген жоқ. Сондықтан болар халық арасында түсінбеушілік те, үрей де бар. Сондықтан президент халықты сабырға шақырып, арнайы үндеу жариялады. Бүкіл халықтың денсаулығы үшін осындай шешім қабылдап отырмыз. Ірі сауда нысандарының жұмысын шектеуге мәжбүрміз. Бірақ азық-түлік дүкендері және базарлар өз жұмысын жалғастыра береді. Үкімет қорынан дәрі-дәрмек, тест жүйелерін және зертханаға арналған жабдықтарды алу үшін қаражат бөлінді. Ауруханаларда орын жеткілікті. Осы шаралардың барлығы азаматтардың денсаулығы үшін жасалып отырған өте маңызды қадамдар. Мұны дұрыс түсінесіздер деп ойлаймын. Бұл індетпен күресуге біздің толық мүмкіндігіміз бар деп жалғады үндеуін президент. Енді сол мемлекеттің мүмкіндігіне қатардағы азаматтардың жауапкершілігі қосылса деген тілегін де білдірді. Коронавирустың кесірінен әлем экономикасы шексіз шығындарға ұшырап жатыр. Мұндай орасан шығының бір шеті Қазақстанға да тиеді. Ең бастысы мемлекет әлеуметтік міндеттемелерін толық орындайды деді президент. Біз экономикалық жағдайды басты назарда ұстаймыз. Мемлекет барлық әлеуметтік міндеттемелерін орындайды. Елбасымыздың сарабдал саясатының арқасында бұған қажетті қорымыз қалыптасты. Қаражат бар. Осы орайда азық-түлік қоры жеткілікті екеніне назар аударғым келеді. Күнделікті тұтынатын тауар бағасын негізсіз қымбаттатуға жол берілмейді. Біз ел жұртты дүрліктіретін, арандататын әрекеттерге
тыйым саламыз. Қазақстанның халықаралық резервтері 90 миллиард долларға жетті. Бұл қомақты қаржы ел экономикасының шатқаяқтамауына кепіл болады. Қасым Жомарт Тоқаев бюджеттік шығындардың қайта қаралатынын айта келе, отандық кәсіпкерлерді қолдауға және жаңа жұмыс орындарын құруға кем дегенде 300 миллиард теңге бөлінетінін мәлімдеді. Нельзя допустить снижение уровня кредитования бизнеса. Бизнесті несиелеу деңгейінің төмендеуіне жол бермеуіміз керек. Ішкі нарықты толтырып, өндірісті ынталандыру үшін қарапайым заттар экономикасы бағдарламасын қаржыландыру артады. Дүрлігу кезінде алыпсатарлық үстеме бағаға жол берілмейді. Менің тапсырмам бойынша үкімет пен барлық деңгейдегі әкімдер бұл мәселені қатаң бақылауға алады. 19 наурыздан бастап еліміздің екі мегаполисі Нұр-Сұлтан мен Алматы карантинге жабылды. Осыған орай мемлекет басшысы осы екі қаланың әкімдерімен бейне байланыс арқылы кеңес өткізді. Президент Алтай Көлгінов пен Бақытжан Сағынтаевқа қала тұрғындарын ең қажетті тауарлармен және азық-түлікпен қамтамасыз ету тапсырды. Сондай-ақ Алтай Көлгіновке су тасқынын ерекше бақылауда ұстауға жеттігін ескертті. Қарағандыдан келетін жол ең көп автокөлік кіріп шығатын жер осы жер. Және мынау Көкшетау жақтары. Барлығы толыққанды жұмыс жасап жатыр. Полиция қызметкерлері, әскери, медицина қызметкерлері, санитария. Қарасам, мына жолда қазір автокөліктер аз екен. Азайды. Бұл жақсы енді, жұрт карантинді түсінетін болды ғой. Басым көпшілік келген азаматтар, олар Нұр-Сұлтан қаласының тұрғындары және транзиттікілер бар. Қала аймағында тұратын елді мекендер, олар қалада жұмыс істейтіндер, олар кіріп шығып жатыр. Базарларға келіп азық-түлік алушылар бар. Бұл Жібек жолы ауылы маңына қойылған бақылау өткізу бекеті. Ең көп көлік өтетін бекетке Қасым Жомарт Тоқаев арнайы барды. Елорда карантинге жабылғалы мұнда тәулік бойы жедел жәрдем қызметі, патрульдік полицейлер және әскерилер кезекпен қызмет етіп жатыр. Президент әсіресе медицина қызметкерлерінің пандемияға қарсы күрестегі ауыр еңбегін атап өтті, алғысын айтты. Ақ халаттылардың қажырлы еңбегін бағалап, еңбек ақы мен сыйақыларын уақытылы әрі толық көлемде беруді тапсырды. Дәрігерлер қазір, медбикелер қазір өте жақсы жұмыс істеп жатыр. Жұмыс көп, өте ауыр. Түсінеміз, оларға тағы алғысымды айтып келеді. Бұл екіншіден ана жалақыларды, премияларды бәрін уақытында төлеу керек. Өткен айға толығымен 200% пайыз премия бердік. Ары қарай да сөйтіп беріп тұрамыз. Рахмет, сіздің қолдауыңыз өте маңызды. Барлық дәрігерлерге біз тапсырып жатырмыз енді. Президент осында қысылтаяң сәтте экономиканы басқарудың жаңа әдістерін әзірлеуді тапсырды. Өйткені еліміз кезілген қолайсыз жағдайға тіпті аса күрделі ахуалға дайын болуы керек. Ең бастысы тұрғындар тамақтан тарылып көрмеуі тиіс. Азық-түлік мәселесі қандай болып жатыр? Жеткілікті ме әйтеуір? Сіздің тапсырмаңыз бойынша қазіргі уақытта азық-түлікпен қамтамасыз етуді біз күшейттік. 47 мың тонна біздің астық бар қазір, айлық норма 38 мың тонна. Сонымен бірге біз СПК арқылы қосымша қаражатты мемлекеттен қолдау бөлдік. 6 мың тонна ұн алдық, ол тұрақты. Енді қазір импорт мәселелері бар, сонымен айналып жатырмыз. Ел басына күн туса, ерлер атқа ерсалар, Қасым Жомарт Тоқаев карантин режимін қамтамасыз ететін қала әкімдігінің денсаулық сақтау ішкі істер органдарының қорғаныс министрлігі мен ұлттық гвардияның дайындығына оң бағасын берді. Работа важная, служба необходимая. Желаю вам успехов. Сейчас в нынешней ситуации без таких мер, как карантин, невозможно. Видите, что происходит в мире без решительных действий. Сейчас это очень опасная болезнь, остановить невозможно. Нужно согласованные действия, сплоченность. И, конечно же, приходится применять и такие средства, как карантин. Но думаю, что наши граждане к этим мерам отнесутся с пониманием. Все это делается для здоровья наших граждан. Коронавирустық инфекция көрші елдерді де алаңдатып отыр. Көрші Ресейде оны жұқтырғандар саны 200-ден асты. Өзбекстан мен Қырғызстанда да бірнеше дерек тіркелді. Ортақ проблема, ортақ іс-қимыл. Осы аптада Қасым Жомарт Тоқаев осы үш мемлекеттің басшыларымен телефон арқылы сөйлесті. Сөз барысында Қасым Жомарт Тоқаев Владимир Путинге сынама жүйесінің 40 мың жиынтығын бергені үшін ризашылығын білдірді. Ресей президенті өндірістің ұлғаюына қарай мұндай гуманитарлық көмекті арттыра түсетінін жеткізді. Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев Владимир Путинге Ресей арқылы келетін және шекаралық аймақтағы Қазақстан азаматтарының қайтуына ықпал етуді сұрады. Владимир Путин туындаған мәселені шешуге Ресей үкіметі көмектесетінін айтты.
Сонымен Қазақстан коронавируспен күреске толған бір аптан аяқтады. Індеттің алдын алу үшін атқарылған шаруы аз болған жоқ. Президент қабылдаған шешімдердің өзі бір тарау. Оларды Қасым Жомарт Тоқаев өзінің твиттердегі парақшасына үзбей жазып отырды. Сонымен президент не деді, қандай шаралар қабылданады? Бизнестің жол картасы 2025 мемлекеттік бағдарламасы аясында берілетін кредиттің көлемі 7 миллиард теңгеге дейін артатын болды. 6%-тік мөлшермен беріледі. Салалық шектеулер болмай, басымдық берілетін тауарлардың тізімі кеңейеді. Шағын және орта бизнестің әлсіз санаттары үшін салықтық жеңілдіктер болады. Олардың ішінде жекелеген сауда нысандары, кинотеатрлар, театрлар, көрмелер мен спорт нысандары бар. Төтенше жағдай кезінде жеке тұлғалардың барлық кепіз тұтыну қарыздары 90 күннен астам уақытқа кешіктірілген жағдайда үстемақы есептеуге тыйым салынады. Дағдарыстан зардап шеккен жеке кәсіпкерлер мен шағын және орта бизнес иелерінің төлемдерінің мерзімі 90 күнге дейін шегерілуі мүмкін. Коронавирустан зардап шеккен шағын және орта бизнесті қолдау мақсатында шағын және орта кәсіп иелеріне 8%-тік мөлшерлеме бойынша бір жыл мерзімге 600 миллиард теңге сомаға жеңілдетілген несие берілмек. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасының қаржыландыру көлемі артып, отандық бизнесті қолдау үшін 1 триллион теңге бөлінеді. Гүлжан Марқабаева, Дулат Ентебеков, Шетігін. Осынау қилы кезеңінің қиын шарттарында қысыла жүріп ысыларымыз. Дүбірге толы дүниенің өріне шығу үшін өтпеген соқпағымыз жоқ шығар сірә. Сондықтан бұл сынақтың да артында тұрған асудың барын ұмытпайық. Соған сенім кәміл. Себебі қатерлі дертке қарсы әрекеттер күн сайын күшейіп келеді. Көшелерде, тұрғын үйлерде және басқа да ғимараттарда залалсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Азаматтардың қашықтан жұмыс істеуіне де мүмкіндіктер қарастырылды. Осы сынды жұқпалы дерттің таралуына кедергі болар келелестерді президент өз бақылауын ұстап отыр. Қасым Жомарт Тоқаев бүгін ахуалдық орталыққа барды. Бұл жайында тілшіміз толығырақ баяндайды. Коронавирус әлемдік сыпақ қалды. Індетке атысты қарауға болмайды. Қауіпсіздік шараларын барынша қатаң ұстанған жөн. Қысылтаяң шақта не істемек керектігін президент айтты. Қасым Жомарт Тоқаев алдымызда тұрған басты екі міндетті атады. Алдымызда тұрған екі басты міндет бар. Ең алдымен осы карантин режимін қатаң сақтау. Бұл өте маңызды міндет. Шын айтқанда, коронавирус деген індет өте қауіпті, аса қауіпті ауру. Біздің адамдар әлі күнге дейін бейжай, жайбарақат жүреді. Бізде екі-ақ дертіміз бар. Бұл суық тиді, көз тиді. Коронавирустың бізге ешқандай қатынасы жоқ деп айта береді. Бұл қалжың әрине. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бұл індетті пандемия ретінде, яғни ғаламдық індет ретінде мойындады. Сондықтан біз Қазақстан бойынша төтенше жағдайды жарияладық. Мен Елордада, Алматыда карантин режимін енгізуге жариялауға мәжбүр болдым. Сондықтан әрбір азаматтарымыздың міндеті бұл режимді сақтау. Бұл халықтың денсаулығы үшін керек. Бұл өте қажетті іс-шара. Сондықтан бұл мәселеге немқұрайлықпен, селқостықпен қарауға болмайды. Бұл өте маңызды мәселе. Індет қазір жұмыр жердегі 160-ты елге тарап кетті. Экономикаға тигізген кері әсерде аз емес. Бұл үрдіс бізге де ықпал етер даусыз. Сондықтан ең алдымен бизнес өкілдерін қолдау керек. Мұны жақсы білетін президент шағын және орта кәсіпке деп қыруар қаржы бөлінетін тағы бір мәрте шегелеп айтты. Бұл індет әлемдік экономикаға үлкен әсер етті, теріс әсер етті. Біздің алдымызда тұрған мақсатымыз енді экономикамызды құтқару. Кеше ғана ұлттық банк 600 миллиард көлемінде қосымша несие берді. Жалпы біз 1 триллион теңге шағын және орта бизнеске беретін болдық. Бірақ бұл жеткілікті емес. Қосымша іс-шаралар қолдануымыз керек. Дүйсенбі күні бұл мәселе бойынша үкімет тиісті шешімді қабылдайды. Алдымызда өте үлкен міндет. Бұл ең алдымен шағын және орта бизнесті құтқару. Сондықтан қордан біз қосымша қаражатты бөлеміз. Құдайға шүкір
елбасымыздың арқасында қаражатымыз бар, сондықтан біз аямаймыз. Ең алдымен қарапайым адамдарға көмек көрсетеміз. Қарапайым адамдарды барынша қолдаймыз деген президент шұғыл әрекет ету орталығының маңыздылығын атап өтті. Мекеме сандық технологияға негізделген. Вообще по санцентр мониторинга это дело хорошее. Мониторинг жүргізетін орталықтың маңызы зор. Мен жұмыстарыңызды қолдайым. Жалпы заманауи өмірде денсаулық саласын цифрлық технологиясыз елестету мүмкін емес. Коронавирус одан әрі таралмау үшін жағдайды бақылау мақсатында орталықтың атқаратын рөлі орасан. Ахуал өте алаңдатарлық болса да дүрбеленге бой алдырмау керек. Қазіргі кезде ең маңыздысы тыныштық, дүрбелен тудырмау, жалған мәлімет, қауесет тарамау үшін үкімет азаматтарға шұғыл әрі шынайы ақпараттарды жеткізіп тұруы тиіс. Ақпарат тарататын ресми арналар айқындалуы керек, деді мемлекет басшысы. Очень важно в нынешней ситуации. Қазіргі сәтте үкімет қандай шараларды қабылдап жатқанын әрбір азаматымыз біліп отыруы тиіс. Қауесет болмау үшін тиісті ресми ақпараттар шұғыл беріліп тұруы қажет. Бізге үкіметтің өкілі керек. Бұл орайда ақпарат және қоғамдық даму министрі күн сайын, тіпті сағат сайын қоғамға елдегі ахуалды оңтайландыру үшін үкіметтің қандай жұмыстар атқарып жатқанын баяндап тұруы керек. Үкімет аз жұмыс істеген жоқ. Мамандардың бағалауынша, біз Еуропа елдеріне қарағанда айтарлықтай шұғыл әрекет етіп жатырмыз. Дегенмен, бізге нәтиже керек. Халық әлі толық ақпарат ала алмай отыр. Мұндай кезде адамға керегі тамақ пен дәрі-дәрмек қой. Әсіресе маскаларға деген сұраныстың күрт артқанын байқадық. Бірақ елде маска тапшы, бетперделер қағаз жүзінде жеткілікті деген Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке қалаларда бетперделерді тегін таратуға пәрмен берді. У нас нет в достаточном объеме, в достаточном количестве масок. Бізде әлі күнге дейін тиісті көлемде бетперделердің жетіспейтіндігін атап айтқым келеді. Бірақ қағаз жүзінде бәрі жеткілікті. Бір жағынан халық дәріханаларда бетперделердің әлі де жоқ екенін айтып шағымдануда. Неге? Бұл алыпсатарлық деп ойлаймын. Алайда бұл орайда үкімет тиісті шараларды қабылдап жатыр. Біз барлық қалалардағы негізгі көшелерде азаматтарымызға тегін маска тарата алатындай болуымыз керек. Бұл үкіметтің алдында тұрған аса жедел әрі шұғыл міндет. Мемлекет басшысы халықты бетперделермен жедел қамтамасыз етуді талап етті де, еліміздің барлық азаматтарын үнемі антисептиктерді пайдалануға шақырды. Әсіресе журналистердің қауіпсіздік талаптарын орындауы, беттерінен маска тастамауы маңызды. Себебі сақтанғанда Құдай сақтайды деген ғой. Бүгін таңда отандық телеарналардың бірінен жаңалық көрдім. Сұхбат алып жүрген журналистің біреуі де маска тақпаған. Дәмхана, мейрамханаларға кіріп сұхбат алуда, бірақ бетперделері жоқ. Егер журналистердің өзі маска тақпаса, өзге жұртқа не айтамыз? Сондықтан бұған асқан жауапкершілікпен қарау керек. Әлемнің 160 еліне тараған коронавирус аса қауіпті. Мұндай індет соңғы 10 жылда болмаған. Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы бұл орайда барлық үкіметтерді бірлесіп әрекет етуге шақырды. Себебі қазір әр үкімет шекараларын жауып алып, өздерінше әрекет етіп жатыр. Соңғы бірнеше күнде Ресейдің, Өзбекстанның, Қырғызстанның президенттерімен сөйлестім. Негізінен біз үкіметтеріміздің тығыз ықпалдаса жұмыс істеуі керектігі жайында әңгімелестік. Бұл ортақ мәселе болғандықтан бірлескен жұмыстарды арттыра түсуіміз керек. Бірлесе әрекет еткен жөн. Бірлесіп әрекет еткенде ғана нәтиже боларын, жағдай оңаларын айтқан Қасым Жомарт Тоқаев карантин қойылым емес деді. Бұған әрбір азаматымыз асқан жауапкершілікпен қараған жөн. Карантинді әрбір азаматымыз ұстануы керек. Бұл әзіл спектакль емес. Карантинді ұстанбай, жақсылыққа жете алмаймыз. Сондықтан отандастарымызға белгіленген шараларда тәртіпті ескеру керектігін айтқым келеді. Мемлекеттік қызметкерлер осы бағытта жұмыс істеуі қажет. Режимді қатаң сақтау керек. Бұл азаматтық борыш. Бүкіл әлем бойынша болжам жақсы емес. Бәріміз бір жеңнен қол, бір жағадан бас шығарып, бір ел, бір жұрт болып, бірге күресейік бұл індетпен. Саусақ бірікпей, ине ілікпейді деген бар ғой. Жұмылсақ қана жақсылыққа жетеміз, бұл шақтан да өтеміз. Осы сипатта сөзін сабақтаған президент қалың жұртты әз наурызбен құттықтады. Келе жатқан наурызбен құттықтаймын. Баршаңызды
Бұл ең басты мерамыз. Енді биыл өкінішке орай біз ерекше жағдайда бұл мерекемізді қарсы алып отырмыз. Бірақ дегенмен баршаңызға, халыққа жақсылық тілеймін. Бірге болайық бәріміз. Амандық болса, келесі Наурыз мейрамын біз басқа жағдайда жақсы көңілмен қарсы аламыз. Вирус бейқам отыруға болмайтынын әлемге дәлелдегендей, басты байлық денсаулық екенін қаперден шығармағанымыз жөн. Бұл дегеніңіз медицинаны дамытпақ қажет. Мы должны уделить самое пристальное внимание развитию нашей отечественной медицины. Біз денсаулық сақтау саласын дамытуға ерекше мән беруіміз керек. Қазір бүкіл әлемнің және бүкіл әлемдік экономиканың тағдыры ғалымдардың қолында. Бұл артық айтқандық емес. Әлемнің тағдырын футболшылар, шоу-бизнес өкілдері емес. Ғалымдар шешет. Біз осы жағдайдан сабақ алуға тиіспіз. Коронавирусқа қарсы күреске барлық сала мамандары жұдырықтай жұмылып жатқаны мәлім. Бірақ осы орайда ақ халаттылардың еңбек ерен екеніне дау жоқ. Президент бүгін тағы бір мәрте медицина саласының өкілдеріне алғысын айтты. Алғысын айтты да ендігі жерде ғылымды өркендетуге, ғалымдарды қолдауға барынша ықпал етпек керек деді. Қазіргі жағдайда дәрігерлер тынымсыз жұмыс істеп жатыр. Үн-түн демей белсенді түрде өз жұмысын атқарып отыр. Біз оларға алғысымызды білдіреміз. Ең алдымен коронавирус деген ол уақытша мәселе, бүгін бар, ертең жоқ, өтпелі нәрсе. Бірақ біз тиісті сабақ алуымыз керек. Кейін осы медицина саласына көбірек көңіл бөлуіміз керек. Яғни санитарлық, эпидемиялық қызметке тиісті көңіл бөліміз керек, ең алдымен. Содан кейін медицина ғылымына көңіл бөліміз керек. Қазіргі жағдайда адамзаттың тағдыры ғалымдардың қолында, адамзаттың болашағы. Сондықтан келешекте ғылымға біз көбірек көңіл бөліміз керек. Ғылым дамыса, ілгері басарымыз ақиқат. Сондықтан медицинаны барынша цифрлық технологияларға негіздегеніміз дұрыс. Бұл уақыт талабы, деді президент. Қорған Төреқожа, Ернар Нысанбай, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн. COVID-19 вирусын жұқтырған отандастарымыздың саны өкінішке қарай өсіп барады. Бірақ науқастардың барлығы да бақылауда. Оларға сапалық қызмет көрсетіліп жатқанын денсаулық сақтау министрлігі сағат сайын мәлімдеп отыр. Әр азаматтың денсаулығына қатысты ақпараттар да айтылмай қалып жатқан жоқ. Халықты хабардар ету жүйелі түрде жолға қойылған. Коронавирус үндетімен күресте ақпараттың ашықтығы мен жеделдігі де маңызды фактор болып саналады. Әйтпесе, алаң көңілді ағайын басқа жаққа бас бұруы мүмкін. Ал ондай жағдайлар жалған дерекке сенушілікке себеп болады. Онсыз да әлем желінің әлем тапырығы жетіп тұр. Ендеше коронавируске қатысты еліміздегі соңғы әрі шынайы ақпараттармен Мақпал Мадиярова бөлісе. Коронавирусты ауыздықтай алмай жатырмыз. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, елде 53 жағдай тіркелген. Алматы қаласында 22, Нұрсұлтанда 28, Қарағанды қаласында 2, Алматы облысында 1 адам ауырып жатыр. Алматыда коронавирус анықталған 2 жекеменшік үй мен 8 көпқабатты тұрғын үй оқшауланды. Қала әкімдігінің баспасөз қызметі ұсынған ақпаратқа сәйкес, мына мекен жайлар карантинге жабылды. Барлық ошақтарда эпидемияға қарсы профилактикалық шаралар жүргізіліп жатыр. Медицина мамандары тұрғындардың денсаулығын бақылауда ұстап отыр. Бұл территорияларда дүкендер мен дәріханалар тоқтаусыз жұмыс істеп тұр. Қазір карантинге алынған барлық үйді полиция қызметкерлері мен сарбаздар күзетуде. Ал 22 наурыздан бастап Нұрсұлтан мен Алматы қалалары жабылады. Нұрсұлтан мен Алматы тораптарында құрылған пойыздардың, сондай-ақ келу пункті Нұрсұлтан мен Алматы қалалары болып табылатын пойыздар тоқтатылады. Карантин режимі біткенге дейін Нұрсұлтан мен Алматы қалаларынан қала маңы жолаушылар пойыздарының қозғалысы тоқтайды. Сондай-ақ өткізу бекеттері толық жабылады. Тасымалдаушы компания карантинге дейінгі билет алған адамдардың қаржысын қайтаруды жалғастырып жатыр. Бүгінге дейін 60% өтелген. Ағымдағы жылдың 22 наурызынан бастап барлық санаттағы тұрғындардың қала аумағында кіруге және шығуға толық шектеу қойылады. Яғни жолаушылар пойыздары қала арқылы өтеді, бірақ олар тоқтамайды.
тек өзге мемлекеттен келетін ұшақтар қабылданады. Оның өзінде қазақстандықтар ғана болуы тиіс. Шетелдіктер елге кіре алмайды. Ал жүк таситын әуе кемелеріне тыйым жоқ. Олар баяқша ұша береді. Шетелде жүрген қазақстандық туристер елге қайтарылады. Наурыздың 23-інде 18 авиарейс жасалып, 4000-нан астам отандасымыз Қазақстанға келінбек. Соңғы бір тәулікте 170 қазақстандық үйіне оралды. Біз Air Astana әуе компаниясымен уағдаластыққа қол жеткізіп, Air Astana-ның бір ұшағы бүгін Грузияға ұшады. Грузияда біздің 150-ге жуық азаматтарымыз бар. Екі күннен кейін Польшаға SCAT-тың әуе кемесі ұшады. Польшада біздің жалпы 400-ге жуық студенттеріміз бар. Солардың ішінде қазір 176 адам Қазақстанға қайтару туралы өтініш білдірді. Соларды алып келу үшін біздің арнайы ұшағымыз бармақшы. Үкімет елдегі жағдайға байланысты жұмыс орындарын барынша сақтауға уәде етті. Тағы 431 мың жаңа жұмыс орны ашылады. Ол үшін арнайы жол картасы әзірленген. Оны жүзеге асыруға 300 миллиард теңге бөлінеді. Бұдан өзге азық-түлік тауарларының бағасы артқан жағдайда қатаң шаралар қолданылады. Үкімет маска тапшылығын да қатаң бақылауда ұстап отыр. Бұл үкіметтің тұрақты бақылауында екенін ескерткім келеді. Бүгінгі күнде Қазақстанда 365 мың маска шығарылады. Алдағы күндерде күнне 1 миллионға данаға шейін жеткізу нақты мақсат етіп қойдық, оған жеткіземіз де. Ал қарулы күштердің биологиялық қорғау бөлімшелерінің қызметкерлері Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларының аумағын және ондағы нысандарды дезинфекциялап жатыр. Барлығы жеке құрам тиісті құралдармен қамтылған. Біз негізінен сыртта адам көп жүретін орындарды залалсыздандырамыз, яғни нысандардың өткізу бекеттерін, кіре берісін, қоғамдық шылым шегу орындары мен көлік тұрақтарын толығымен өңдеп шығамыз. Сенат пен мәжілісте жұмысын жаңа форматқа көшірді. Жалпы отырыстар мен комитет жиындары мәжіліс сайты арқылы онлайн режимде көрсетіледі. Күллі әлемнің басына төнген қиын қыстау кезеңде бар салмақ дәрігерлерге түсті. Олар күндіз түні ауруханада аурумен алысып жатыр. Азаматтардың амандығын қамтамасыз ету үшін жедел жәрдем қызметі де үзіліссіз жұмыс істеуде. Дәрігерлер күн сайын шамамен 3000 шақыртуға барады. Қазақстанның ұлттық биотехнология орталығы мен биологиялық қауіпсіздік проблемаларының ғылыми зерттеу институты COVID-19 коронавирусына қарсы вакцина жасауға кірісті. Алдымен ғалымдар 5 түрлі вакцина жасап, оларды сынақтан өткізіп, жарамдысын кәдеге жаратады. Вирус секвенируется. Біздің ұйымдарда жинақталған тәжірибе жетерлік, алайда бұл өте күрделі зерттеуді қажет ететін жұмыс. Бір жылдың көлемінде уақыт кетеді. Сондықтан барлық алдын алу шарасын сақтау маңызды. Қиын қыстау шақта онсыз да үрейі отырған елді жалған ақпаратпен дүрліктірген отандастарымыз да табылды ортамыздан. Елбасына түскен тауқыметті ойыншы қылған олар заң шеңберінде жауапқа тартылады. Халықты жалған ақпараттың құрығынан құтқару үшін коронавирус 2020 кейзет атты сайт ашылды. Барлық ресми ақпарат сондай-ақ төтенше жағдай бойынша карантин кезіндегі тәртіп пен мемлекеттің коронавирусқа қарсы жасап жатқан шаралар туралы өзекті жаңалықтар сол сайтта жинақталады. Өмірін қатерге тіккен дәрігерлер «Біз сіз үшін жұмыста қалдық, сіз біз үшін үйден шықпаңыз» деп бастама көтерді. Бұл олардың сізбен бізге қиылып айтқан өтініші, сізбен бізге артқан жауапкершілігі. Сондықтан әр адам өзінің бала-шағасының туған туысының жалпы адамзаттың амандығы үшін сақтық шараларын қатаң сақтауға міндетті. Мақпал Мадиярова, Жеті күн. Еліміздің жаңа тарихи кезеңінің табалдырығынан аттағанына да бір жыл уақыт өтті. 2019 жылдың 19 наурызында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев президент ретіндегі өкілеттігін тоқтатып, тағдыр шешті таңдау жасаған еді. Мемлекет тізгінін Қасым Жомарт Тоқаевқа тапсырған болатын. Осы жайында мемлекет басшысы Twitter-дегі парақшасында жазба жариялады. Бір жыл бұрын аса көрнекті мемлекет қайраткері, жаһандық деңгейдегі саясаткер Нұрсұлтан Назарбаевтан ел тізгінін қолға алу мәртебесі бұйырды. Мемлекетіміздің негізін қалаушы елбасы стратегиясы сабақтастығын жүзеге асыру үшін көп жұмыс атқарылды. Елімізді жаңғырту реформалары жалғасын табады деді. Мұны сарапшылар да, соның ішінде әлемнің мүйізі қарағайдай саясаттанушылары да растап отыр. Олардың айтқан ойларын таразы басына тартқанда, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өз еркімен ел билігін тапсыруы жаһандық деңгейдегі тарихи оқиға. Себебі мұндай батыл қадамға баралған тұлғалар өте аз. Тілшіміз жалғастырады.
Кез келген мемлекеттің дамуын тежеп түбіне жететін бір ғана нәрсе бар. Пікірлер қайшылығы мен ішкі мүдделердің қақтығысы. Татулық төрден тайса босағадан бүлік басы шығады, ал мұндай сын сағат кез келген елге үлкен ауыртпалық. Сондықтан Қазақстандағы билік транзитінің бейбіт түрде өтуін, сабақтастықтың жалғасуын саясатта жүргендердің қай қайсысы да жоғары бағалайды. Ашығын айтайық, билік беруде оңай нәрсе емес, ол көбінесе қантөгіспен беріліп жатады. Ешқандай катаклизмсіз, қиыншылықсыз биліктің транзитін жасау деген ол да үлкен бір сабыр, көрегендік, пендешілікке ұрынбайтын адам бойындағы бір жігер, мемлекеттің қамын ойлаған осындай үлкен тереңдік деп айтқан болар едік. Иә, осы мәселеден келгенде Назарбаев шатасқан жоқ деп ойлаймыз. Кез келген елдің тарихы және сол тарихында көшбасшылық қасиетімен танылған мемлекеттің сара жолын салып берген тұлғасы болады. Дамудың даңғыл көзқарастың түзу болмағы көшбасшыдан. Түріктер Ататүрікті, Америка Рузвельтті, Сингапур Ли Куан Ю сияқты қайраткерлерін бетке ұстайды. Ал қазақ үшін қарапайым қара жұмысшыдан ел басқару биігіне көтерілген елбасының өмір жолы үлгі. Нұрсұлтан Назарбаевтың биліктегі 30 жылында еңсерілген қиындықтар мен жетістіктерге тарих куә. Барлық мүмкіндіктерді жасап, елдің етектегі басын төрге шығарып берген Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевпен байланысты. Назарбаевтың ақылының арқасында, Назарбаевтың кемел саясаткерлігінің арқасында Қазақстан көптеген қиындықтарды дер кезінде еңсере алды. Асқар таулар алыстаған сайын асқақтайды дейді. Сол сияқты Нұрсұлтан Назарбаевтың бейнесі де жылдар өткен сайын биіктеп, бедерленіп көріне беретін болады. Ұлы тұлғаға уақыттың шаңы жоқпайды. Енді ғана тайтай басқан жас мемлекеттің аяқтан тұру үшін елбасы аз тер төккен жоқ. Өйткені ол кезде әлем Қазақстанды бағыт-бағдары белгісіз мемлекет болып қалу-қалмау екіталай ел ретінде қабылдады. Биліктің барлық сатысынан өткен, саясаттың қайнаған қазанында пісіп жетілген тұлға қоғамның қарама-қайшылығымен күресіп шықты. Пәтерлер жылытатын, жылы болмай суық үйде тұрды халық. Электр жүйесі аптасына бір ақ рет берілетін жағдайға келдік. Жалақыға ақша жоқ, зейнетақыға ақша жоқ. Магазиннің сүрелерінің барлығы бос. Сондай жағдайдан біз бастадық. Бұл Қазақстан мемлекет бола алмайды дегенді мен талай естідім. Бола алмайсыңдар сендер. Қашан еш уақытта мемлекет болған жоқ деп. Дегенмен мысалы мемлекет құрылды. Қазір Қазақстанды түгел әлем мойындады. Қазақ ұлт болмайды, болмысынан айырылады деп айғайға аттан қосқандардың аузына ұғым құйылды. Қазақстан бүгінде әлемдік аренада ауызбіршілігімен, татулығымен ерекшеленеді. Елдің сенімін арқалап, осы жылдардың ішінде 100 жылға татитын шаруаны атқардық. Менің серіктестерімменен, менің замандастарымменен бірге. Оның барлығы елге мәлім. Осы жылдардың ішінде экономикамыз 20 ретке жақын өсті. Осы жылдардың ішінде 2000-ға жуық ауруханалар, поликлиникалар салынды. 1,5 мыңнан артық мектеп салынды. 1,000-ға тарта балабақша салынды. Осының барлығы халықтың жағдайы, әл-ауқаты, халықтың саны өзгерді. Мысалы, 1991 жылы мен тәуелсіздікті жариялар кезде, қараған кезде, парламентте жорға кеңестің депутаттарының өзінің ішінде Қазақтың саны 44% болатын, Қазақстанда да солай болатын. Қазір мінекей мен айталамын, бүгін Қазақстанда 70%-ке жетіп қалды. Ал ең үлкен жетістігіміз әлемде 9-ші орын алатын ұлы дала шекарасының айқындалуы еді. Қазақтың мемлекеттік шекарасы әлдеқашан халықаралық нормаларға сай шегенделген. Төңіректегі шекараның барлығын келіссөзбен бекітіп, Біріккен Ұлттар Ұйымына тапсырдық. Бұл шекараның 1-2 километр жері шешілмесе, ол ылғи түбелі соғыс. Оның барлығымен шешіп, шегендеп, келер ұрпаққа ол мәселені алып тастадым. Бұл деген өте үлкен табыс. Қазақта төртеу түгел болса, төбеде келет дейтін ақыл бар. Түбі бір түркінің түгел болуына елбасы аз үлес қосқан жоқ. Кеңес одағы тұсында ағайынның арасына аздап-сызап түскені бар, бірақ тәуелсіздік алған соң Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен түркі тілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесі құрылды. Қазір бұл елдер Қазақстанды әркез аға тұтады. Елбасыға ілтипаты ерекше, түркі әлемінің ақсақалы деп қадірлейді. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қайраткерлік еңбегіменен және өте сауатты жүргізген мемлекеттік саясатыменен біздің мемлекетіміз 160-тан астам мемлекетпенен дипломатиялық қарым-қатынас орнатты. Сарапшылар Нұрсұлтан Назарбаевтың өз елінде ғана емес, аймақаралық ынтымақтастықты арттырудағы еңбегін ерекше құрметтейді. Оның бітімгерлік қырын жоғары бағалайды. Елбасының 25 жыл бұрын айтқан еуразиялық қауымдастық туралы идеясы осының дәлелі.
Нұрсұлтан Назарбаевтың Мәскеу университеті қабырғасында айтқан бастамасы бүгінде интеграция идеясының жүзеге асуына себеп болып отыр. Қазақстан тұңғыш президентінің саяси көрегендінің арқасында бұл бастама шындыққа айналды. Қазір Еуразия құрлығында тұрақтылық бар, бәрі сол экономикалық ынтымақтастықтың жемісі. Біз Нұрсұлтан Назарбаевты еуразиялық интеграция идеясының авторы және бастамашысы деп мойындаймыз. Қазақстан елбасының саяси ерік-жігерінің арқасында тарихи ауқымы бар талай миссияларды іске асырды. Еліміз мүйізі қарағайдай халықаралық ұйымдарға төрағалық етті. Әлімсақтан көзқарасы қабыспайтын әр түрлі дін өкілдерінің басын қосып, әлемдік және дәстүрлі діндер съезін өткізді. Пәкістан мен Үндістан, Иран мен Сирия, Ресей мен Түркия төңірегіндегі жағдайдың шиеленіспеуіне де күш салды. Арнайы алаң ұсынды. Әрдайым өзінің ойы болып жатырған жаһандық мәселелерге байланысты, ол кісінің әрдайым өз позициясы, өз ойы, яғни айтары бар үлкен саясаткер болғандықтан, осында үлкен жиындарға, үлкен биік мінберлерге ол кісі әрдайым шақырып алып тұрады. Саяси сахнадағы, әлемдік аренадағы ірі саясаткер ретіндегі мойындалған тұлға ретіндігін енді осы бір жылдың ішінде де әлде бізіп болса көріп, соны бақылап отырмыз. Қазір төрткүл дүниеде инвесторларға талас жүріп жатыр. Қаржысын құймас бұрын олардың алдымен күй таңдайтын анық. Тұрақтылық бар жерге, кәсіпке қамқорлық танытқан елге ғана инвестиция келеді. Елбасы тұсында Қазақстан бизнеске бар жағдайды жасады. Сол ұстанымнан әлі де тайған жоқ. 2019 жылдың 2-3 тоқсанындағы Қазақстанға құйылатын шетелдік тікелей инвестициялардың ағынын саралайтын болсақ, онда үлкен бір ауытқушылықтардың жоқ екендігін байқаймыз. Бұл шетелдік инвесторлардың Қазақстандағы билік транзитінің байыпты өтетініне сенім білдіруінің белгісі деп айтуға болады. Қазақстандағы билік транзиті бейбіт түрде жүзеге асты. Саяси сабақтастық сақталды. Әлем мойындаған білікті басшысы сарабдал саясаткердің бастамалары әрі қарай да сәтті жалғасты. Ғаламдық геосаяси жағдай ушыққан қазіргідей сәттерде Қазақстан үшін ең алдымен елдің тыныштығын сақтау басты мұрат. Әлемдегі ең ірі үш державаның екеуі іргемізде жатыр. Сондықтан саясаттағы осындай оң шешімдер мен батыл қадамдар ғана елдің қауіпсіздігі мен тәуелсіздігіне кепіл бола алады. Шынар Асанқызы, Жеті Күн. Ауыр кезеңде атқа қонған көшбасшы халқының көшін көліктетіп, сан ғасырдан бері санасында жүрген мұратын қайта оятты. Ұлы дала идеясын жаңғыртып, мәңгілік мемлекет құруға бастады. Осынау елге сіңірген еңбегімен күллі адамзатты татулыққа үндеген тапқырлығы оның есімін Қазақстан деген ұғымның баламасына айналдырды. Көпшілік тарапынан көрегенділік деп танылған елбасының тарихи шешімі жайында мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев өз пікірін білдірген еді. Назар аударайық. Өткен жылдың 19 наурызы егемен еліміз үшін ерекше тарихи күндердің бірі. Себебі дәл сол күні тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мемлекетіміз үшін тағдыр шешті, маңызды шешім қабылдап, ел басқарушысын президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевқа зор сеніммен тапсырып берді. Елбасының бұл саяси қадамының қаншалықты көреген шешім екенін төреші уақыт және келешек ұрпақ әлі де әділ бағасын береді деп ойлаймын. Өйткені елбасының пікірінше уақытпен бірге заман да өзгеруде, жаңа сынақтарға, шақыруларға жаңаша жауаптар іздеу қажет. Айналасы тарих үшін бір қас қағым сәт келе жатқан 30 жылдың мұғдарында жалғыз біздің еліміз ғана емес, жаһан жұртшылығы үш бірдей үлкен дағдарысты басынан өткеріп, ендігі кезекте төртіншісімен, яғни адамзатты түгел жайлап келе жатқан өркениет дағдарысымен бетпе-бет келіп тұрмыз. Ал бүгінгі кезеңде біз өркениеттердің арасындағы қырғи қабақ қақтығыстардың себебінен дүниежүзілік дүрбелеңдерге жалғасып, адамзат алаң күй кешіп отырған жайымыз бар. Мемлекеттер арасындағы сенімсіздікке жол берілуде. Кейбір елдерде ұлттық эгоизм шарықтауда. Соңғы кезде Біріккен Ұлттар Ұйымы бірікпеген көзқарастар алаңына айналуда. Жаһандық экология жағдайы, коронавирус пандемиясы, мұнайдың бағасының құлдырауы және де басқа адамзатты алаңдатушы жайттар осы бір тезисті дәлелдеуші фрагменттер сияқты. Бұл жаңа заманның жаңа сынақтары. Оларға лайықты жауап беру біздің парызымыз. Кезінде Еділден айрылған Қазақ енді елбасының ерлігімен дәл уақытында Есілдің бойына ел ордасын салып, Еуразияның төрінде көк байрағын аспанға желбіретті.
сөйтіп ата-бабадан аманат болып қалған кең байтақ қасиетті жеріміздің толыққанды иелігіне қол жеткіздік емес пе? Осы кезеңнің барлығында тұңғыш президент Ұланғайыр атырабымыздың бір тұтас шекарасын шегендеп, байтағымыздағы байрағымыздың биік желбіреуіне басын бәйгеге тіге жүріп жеткен тарихи тұлға. Мен бұған Ресей Федерациясында елшілікте қызмет етіп жүрген жылдары жақын көзім жетті. Сол кездегі Нұрсұлтан Әбішұлы берген тапсырмаларды тиянақтауда бұл нәтижеге оңай жолмен келмегенімізге куәгер болдық. Кейде тәуелсіздіктің жетістіктерінің барлығына оңай қол жеткізе салғандай жеңіл пікірлер желде есіп жатады. Осындайда қазақтың кебісім тар болса, дүниенің кеңдігінен не пайда деген сөзі еріксіз еске түседі. Я елде де, елімізде шешімін таппаған мәселелер де бар. Биліктің тарапынан әр деңгейде жіберілген кемшіліктер де бар. Олар ашық айтылып та, сыналып та жүр. Бірақ та үркер жұлдызын алдағы алыс сапарының бағдарына айналдырған көшпенді ата-бабаларымыз сияқты, біздер де тәуелсіздік жолына келгенде, ұлтымыздың ең жоғарғы мүдделеріне негізделген елбасының сарабдал саясатына келгенде әрине адаспауымыз қажет. Елбасының бастауымен мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың қолдауымен мәдени мұра, болашаққа бағдар, рухани жаңғыру, ұлы даланың жеті қырысында бағдарламалар осынау аз ғана уақыттың ішінде жолымызды түгендеп, сан ғасырлық құндылықтарымызды қайта қалпына келтіруімізге септесті емес пе? Соның жалғасы іспетті, биыл кең көлемде аталып жатқан Әл-Фарабидің 1150 жылдығы мен Абай Құнанбайұлының 175 жылдығы, Ұлы Құлыс Алтын Орданың 750 жылдығы қазақтың 21-ші ғасырдағы жаңа келбетін қалыптастыруға бірден бір негіз болары сөзсіз. Өткенді фальсификациялап, болашақты мистификациялап жатқан қазіргі заманда ата-бабадан мирас, жаңа заманға сай рухани бағдарымызды дұрыс қалыптастырып, өскелең ұрпаққа жасампаз жол сілтеу біздің замандастардың парызы. Я сондықтан елбасы осынау жүйелі жұмыстарды келесі ізбасар сенімді тұлғаға тапсыруда да көрегендік білдірді емес пе? Халықаралық ареналарға аты мәлім, Біріккен Ұлттар ұйымы үшін беделді есім, үкіметті ғаламдық дағдарыс кезінде абыроймен басқарған, маңызды міндеттерді еңсере жүріп, ел билігіне ұсынылған Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевты таңдауда Нұрсұлтан Әбішұлы тағы да ел үмітін ақтап, аманатқа деген адалдығын айқын көрсетіп берді. Бұл үзге қадамды кейбір елдердің мемлекет басқарудағы тәжірибелеріне қосуға ниет екенін де айтуымыз керек. Бұл жайтты жақында елбасының бастауымен солтүстік көршімізге сапарға барғанда байқадық. Парасаттылық пен жауапкершілік пен сатылап жеткен саяси қадам өз жемісін беретіні белгілі ғой. Бірлік пен үндестіктің үлкен үлгісі осыдан тура бір жыл бұрын тарих тақтасына алтын әріптермен жазылды. Салихалы шешім салтанат құрды. Тәуелсіздіктің күнтізбесінің жаңа беті ауысты. Нұрсұлтан Әбішұлы қалыптаған іргелі ұлысымыз Қасым-Жомарт Кемелұлы жалғастырған жаңарған мемлекет ретінде беделі арта береді деп сенеміз. Туған елімізді, еліміздің басшыларын көкте Алла, жерде әруақтар қолдасын деп тілейік, ардақты ағайын. Жұқпалы дерттің жұлынға жабысқаны аздай, халықаралық қаржы дағдарысы да қалжыратуға шақ тұр. Алайда елімізде қаржылық тұрақтылық пен іскерлік белсенділікті сақтау мақсатында ақша кредит саясатына қатысты бірқатар шара қабылданып жатыр. Ол жайында президент қабылдауында болған Ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев мәлімдеді. Кездесуде айтылған ақпарат бойынша еліміздің қор биржасындағы теңге доллар саудасы кезінде Франкфурт аукционы аталатын әдіс уақытша қолданылады. Осы орайда Қасым-Жомарт Тоқаев инфляция деңгейінің өсуіне қарсы жұмыстарға баса назар аудару керек деген пікір білдірді. Қабылдау соңында мемлекет басшысы отандық кәсіпорындарға несие беруге, олардың операциялық қызметін қаржыландыруға қатысты кешенді қолдау шараларын бекітуді жүктеді. Осы аптада президент Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелерімен кездесуін жалғастырды. Саясаттанушы Расул Жұмалыны қабылдады. Әңгімеге арқау болған тақырыптар еліміздегі бұқаралық ақпарат құралдарының бүгінгі ахуалы және оны дамыту, отандық контенттің сапасын арттыру, мемлекеттік тілді өркендету,
Сондай-ақ қоғамдық саяси ағартушылық жұмыстар мен жастар саясаты төңірегінде де ой өрбіді. Кәсіпкерлер үшін қауіпті індеттің қақпанға айналғаны анық. Дегенмен, мемлекет тарапынан президент Твиттерінде жазғандай әртүрлі қолдау шаралары қолға алынуда. Оның ішінде салықтық ынталандыру мен несиелік жеңілдіктер бар. Сондай-ақ мұндай көмектер қарапайым халыққа да жасалып жатыр. Аты жаман дертпен арпалысып жүрген ақ қалатты абзал жандардың да еңбектері ескерусіз қалмас. Сияқы тағайындалатыны туралы мәлімет бар. Бұл ретте билік қана емес, халықтың өзі де отанның тағдырына деген ортақ жауапкершілікті сезініп, ерікті түрде елдік іске араласуда. Волонтерлердің де жұмысын президент Қасым-Жомарт Тоқаев жоғары бағалады. Осы сынды ауыртпалықтан шығуға арналған шаралар тілшіміз Ерболат Қайыржанның материалында. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Осы тәмсілді тереңнен түсінетін алматылық жастар коронавирус індеті дендеген шақта бірігіп күреспекке ниетті. Масканың маңыздылығы артқан сәтте оны өз қолдарымен тігіп, қоғамдық жұмыста жүрген жандарға тегін таратып жатыр. Шыт матасы. Оны күнделікті 3 сағат тағуға болады, және жуып қайта пайдалануға болады. Қазіргі таңда 100 данасын дайындап тігіп біттік осы коворкинг орталығында. Бүгін таратамыз, егер мүмкіндік болып жатса, акцияны ары қарай жалғастырамыз деп ойлап отырық. Қарағандылық еріктілер болса, өңірдегі жағдай төмен отбасыларды азық-түлікпен қамтамасыз етуге кіріскен. Дер кезінде жұмыла білген жастар 40-қа жуық отбасыға қамқорлық танытқан. Алдағы уақытта дәрі-дәрмек пен гигиеналық заттарды алып беру ойымызда бар, дейді олар. Бұл акция әр апта сайын өтеді. Бүгін енді облысты қылдырдық. Себебі дәл қазіргі әлемде болып жатқан жағдайға, елімізде болып жатқан жағдайға байланысты, мына қарттар көбінесе үйден шығуға болмайды. Сондықтан осы еріктілер, волонтерлер жылы аясында біз бүгін өзіміздің бірлігімізді көрсетіп, біз біргеміз деп осы акцияны ұйымдастырып отырмыз. Еріктілерден бөлек еліміз бойынша қарапайым азаматтар да жұмыла бірігіп жатыр. Мәселен, Нұр-Сұлтандағы көпбалалы аналар тәулігіне 1000-нан астам бетперде тігеді. Олардың өнімдерін түрлі мекемелер арзан бағамен сатып алуда. Маска сұранысқа ие болып тұрған екен, аналарымен бірігіп заказдарды қабылдап бастап кеттік. Көп мезгілде пайдаланылып арналған маска қорға салып, үтіктеп пайдалана беруге болады. Ал жерлестерінің бетперде жүргенін көрген ақтөбелік оқушы Әділет Амангелдиев болса, қалтасындағы жиған тергеніне маска сатып алып, тегін таратып жүр. Әділеттің бұл әрекеті сын сағаттарда жұмыла бірігу үшін қыруар қаржы емес, ең маңыздысы ниет екенін тағы бір аңғартқандай. Ақтөбе қаласында жалпы көлікте қарасам, көп адам маскасыз жүргендіктен қолдан тігілген адамдардан сатып алып, қайырымдылық ретінде тараттым. Бір адамға 5 бердім. Кейбірінде енді қызына сұрап жатыр, күйеуіне сұрап жатыр, жолдасына сұрап жатыр, достарына сұрап жатыр. Қанша сұрады, сонша беріп отырдым. Әлеуметтің әлсіз топтарына жастар көмектесіп жатса, төтенше жағдай кезінде әлеуметтік мәселелерге билік ерекше мән беріп отыр. Мысалы, нан бағасы 95 теңгеден аспауы шарт. Жергілікті атқарушы органдар осындай әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің шекті бағасын көтерген кәсіпкерлерге айыппұл салады. Төтенше жағдай кезінде үкімет азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша барлық шараларды қабылдауда әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағалары тұрақтандырылатын болады. Төтенше жағдай режимде барлық ел болып ортақ қауіп-қатерге қарсы бірігуге тиіспіз. Біз тамақ өнімінің бағаларын көтеруге, алып-сатарлыққа салынуға жол бермеу үшін барлық күш-жігерімізді салатын боламыз, және де тиісті құқықтар мен инструменттер ол үшін жеткілікті. Азық-түлік бағасы қатаң бақылауда болатын анық, алайда осындай аумағай уақытта ебін тауып бағаны өсіретіндер де бар. Мәселен, Өскемендегі көтерме сауда орталығында ең негізгі деген азық-түлік өнімдерінің бағасы 10-15%-ға негізсіз қымбаттаған. Бұл Өскемен қаласы бойынша ең орталығы қант алатын, қант орталығы болып саналады. Бұнда баға 175 болып тұрған. Енді өте келем де бір жұмадан кейін 230-ға баға. Ол 20%-тен ары қарта қымбаттап тұр. Салдарынан шағын дүкендердегі баға да шарықтап шыға келген. Арнайы рейдке шыққан комиссия мүшелері бұл сауда орталығына мұндай әрекеттер үшін әкімшілік айыппұл салынады, дейді.
смотрим, да, видим, что... Міне көріп тұрсыздар, тіпті кейбір өнімдердің бағасы да жазылмаған. Бұл заң бұзушылық емес пе? Келген жұрт бірден алаңдай бастайды. Енді міне осы жерде әкімшілік полиция қызметкерлері бар. Барлығымыз бірге айыппұл тағайындау үшін тиісті органдарға хат жазамыз. Бүкіл әлемді жайлап, алпауыт елдердің тауар айналымын азайтып, экономикасын шайқалтқан шақта отандық кәсіпкерлерді қолдауға және жаңа жұмыс орындарын ашуға кем дегенде 300 миллиард теңге бөлінетін болды. Енгізілген төтенше жағдайға байланысты ойын-сауық орталықтары жабылғаны мәлім. Тек азық-түлік дүкендері ғана жұмыс істейді. Енді кәсіпкерлердің қалай күн көреміз деп алаңдайтындары рас. Сондықтан салықтық декларация тапсыру мерзімі шегерілді. Ал салық кейінге шегерілсе, оған өсімпұл есептелмейді. Для поддержки крупных объектов торговли. Ірі сауда орталықтары, кинотеатрлар, театрлар және спорттық нысандарына салықтық ынталандыру беру ұсынылып отыр. Заңды тұлғалар мен жеке кәсіпкерлерді бір жылға мүлік салығынан босату туралы ұсыныстар дайындалды. Екіншіден, салықтық борыш бойынша өсімпұлдарды 1.90-ға тоқтату. Үшіншіден, салық бойынша есеп беру мерзімін 3.90-ға ауыстыру. Бұдан бөлек, осы аптада өткен үкімет отырысында шағын және орта бизнесті қолдау және еңбек нарығындағы тұрақтылықты қамтамасыз ету үшін жеті бағыттан тұратын дағдарысқа қарсы жедел шаралардың тізімі бекітілді. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы мен қарапайым заттар экономикасы бағдарламаларын синхрондау арқылы саланы несиелендіру 1 триллион теңгеге дейін ұлғаяды. Бұл ақша импортқа тәуелділікті азайтып, азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге жұмсалады. Осындай басып айтуға болатын, бас қайырылған істер жетерлік. Бастысы, тығырықтан шығудың төте жолы бірігу екенін елдің бәрі тереңнен түсініп жауапкершілікті сезініп жатыр. Ерболат Қайыржан аймақ тілшілерінің көмегімен жеті күн. Үйде отырып әлемді құтқару дейтін әңгіме қазір әзіл емес, шындық. Көптеген елде төтенше жағдай жарияланып, карантиндік режим енгізіліп жатыр. Соған сәйкес жергілікті билік өкілдері халықты үйден шықпауға үндеуде. Себебі адамдар арасындағы қарым-қатынас қаншалықты азайса, коронавирустың таралуы соншалықты төмен дейді. Оған аспан әсті елінің аурудан айыға бастауы айғақ. Ал еркін байланыстағы Европада керісінше жағдай күн сайын күрделеніп барады. 19 наурыз күні қатерлі дерттен қайтыс болғандар саны бойынша Италия Қытайдан да асып кетті. Бір тәулікте 427 адам көз жұмып, атаулы індеттен ажал құшқандар саны 3405-ке жетті. Бұл 19 наурыздың кешінде тараған ақпарат. Одан бері де өзгерістер болып жатқаны өздеріңізге мәлім. Жалғыз Италияда емес, жалпы құрлықта жағдай ушығып тұр. Коронавирус пандемиясынан Қытайға қарағанда Европа елдерінің көбірек зардап шегуіне не себеп? Тілшіміз Ақбөпе Бәкір әлемдегі ахуалды әңгімелейді. Осы аптада белгілі болғаны, әлемді әлекке салған коронавирус 3 күнге дейін өмір сүреді екен, ал ауада 3 сағатқа дейін сақталады. Ақштағы аллергиялық және инфекциялық аурулар институтының мамандары осындай жаңалық ашты. Ғалымдардың айтуынша, вирус пластик заттар мен тот баспайтын болаттан ұзақ уақыт кетпейтін көрінеді. Сондықтан әр адам індеттен қорғанудың қарапайым ережелерін сақтағаны жөн. Олар қолды жуу, бет ауызды қолмен ұстамау. Эпидемия басталғалы әлемде індеттен шамамен 11 мың адам қайтыс болды. 275 мыңнан астамы вирус жұқтырған. Дерттен айыққандар 88 мыңнан асты. Коронавирустан адам шығыны ең көп тіркелген елдер Италия, Қытай мен Иран. Ал науқастардың саны бойынша Қытай, Италия мен Испания көш басында. Италияда коронавирустан қайтыс болғандар саны Қытайдан да асып кетті. Індет тез жайылып жатқан бұл елде бір тәулікте COVID-19-дан 627 адам көз жұмды. Осылайша кеселден жан тапсырғандар қатары 4 мыңнан асты. 47 мың тұрғын вирусқа шалдыққан. Карантин режимінің талаптары қатаңдатылды. Ломбардияның Бергамо қаласында крематорий мәйіттерді қабылдап үлгермей, марқұмдардың денелері маңайдағы қалаларға жөнелтілуде. Италия екі аптадан бері карантинде. Білім беру мекемелері жабық, туристердің елге кіруіне тыйым салынған. Халық саябақтарға бара алмайды, тек өз үйі маңында серуендейді. Оның өзінде адамдар бір-бірінен алшақ жүруі керек. 3 сәуірге дейін қабылданған шара мерзімі ұзартылуы мүмкін. Испания вирус жұқтырған науқастар саны бойынша Италиядан кейін тұр. Мыңнан аса адам COVID-19 құрбаны болды. Эпидемия әсіресе Мадридте кең етек жайып барады. Жергілікті билік аймақ тұрғындарының 80% осы індетті жұқтыруы мүмкін деген болжам жасап отыр. Германия канцлері коронавирусты екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі үлкен қасірет. Елде қауіпті кеселді жұқтырғандар саны 20 мыңға жуық.
Бұған дейін Ангела Меркель 83 миллиондай халықтың 70% вирус жұқтыру мүмкін екенін мәлімдеген. Канцлер елде азық-түлік тапшылығы жоқтығын айтып, тұрғындарды сабыр сақтап тауарларды жаппай сатып алмауға шақырды. Иран вирус құрбаны ең көп тіркелген елдер бойынша үшінші. Онда әр 10 минут сайын бір адам коронавирустан көз жұмады. Әр сағат сайын 50 ирандық инфекция жұқтырады екен. Науқастардың жалпы саны 20 мыңдай. Қазір Ирандағы барлық сауда орталықтары мен дүкендер жабылған. COVID-19 вирусы тез тарап жатқан тағы бір ел АҚШ. Осы уақытқа дейін инфекция 20 мыңдай адамнан табылды, 300-ден науқас көз жұмды. Францияда халық арнайы құжатсыз сыртқа шыға алмайды. Префектура сайтынан жүктеп басып алынған қағазда үйден шығудың нақты себебі жазылуы тиіс. Ережені бұзғандар 135 евро айыппұл төлейді. Қазір қала көшелері бос, тек тәртіп сақшыларын кездестіруге болады. Ел президенті Макрон қазіргі ахуалды санитарлық соғыс деп атады. Сондықтан оған барлық әскерлер тартылды. Тіпті әскери ұшақтар қауіпті аймақтардан ауыр халде жатқандарды тасымалдауға жұмылдырылды. Ауруханаларда бос орын болмаған соң науқастарға далалық госпитальдер әзірленді. Бастапқыда карантин 2 аптаға жарияланды, қажет болса оның уақыты ұзартылады. Айтпақшы, Кан кинофестивалі биыл белгіленген уақытында өтпейді. Мамыр айына жоспарланған фестиваль маусымның соңына, нешілденің басына қалдырылуы мүмкін. Коронавирус іспетті қауіппен сәт сайын бетпе-бет келіп, науқастардың өмірі үшін арпалысып жүрген ақ халатты абзал жандар екені сөзсіз. Пандемиядан зардап шеккен әлем елдері дәрігерлерге мың алғыс акциясын бастады. Тұрғындар кешкі 20:00-де балконға шығып, медиктерге алғыстарын білдірді, шапалақ соғып ән айтты. Шараға бірқатар әлем елдері қатысты. Бразилия әлемге әйгілі ескерткіштерінің бірін COVID-19 пандемиясымен күресіп жатқан 166 елдің туларымен әсемдеді. Олардың арасында Қазақстанның да символикасы бар. Проекциядағы тулардан соң құрлықтар пайда болып, кейін жердің глобусына айналды. Осылайша әлемнің коронавируспен бірігіп күресіп жатқаны көрсетілді. Ақбибі Бәкір, 7 күн. Сіздің саулығыңыз ұлттың саулығы. Сондықтан мемлекет тарапынан жасалып жатқан шараларды қолдап, дәрігерлер мен құқық қорғау органдарының барлық нұсқауын жауапкершілікпен орындаған абзал. Бір мақсатқа біріккенде алынбайтын асу болмас. Бұл ауыртпалықтан да аман өтерімізге сенім мол. Халқымыз тарихи тағдырында талай қарағазан ғарасат пен аласүргін аласатты бастан кешкен. Соның барлығында кереге мен уықтың келісімдей тұтасып, шаңырағын шайқалтқан емес. Бүгін ұрпақ сол қазақтың баласы. Осынау идеяны негізге алып, хабар агенттігі қалың көрерменге арнайы тарту дайындады. Ұлыстың ұлы күні мен ұлы тұлға Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына орай, біз қазақтың баласы деп аталатын әнге бейнебаян түсірді. Сөзін жазғандар Рүстем Қайыртайұлы мен Мұхтар Ниязов. Ал әуен авторы Әбдіжаппар Әлғожа. Орындаушылар Әбдіжаппар Әлғожаның өзі және Төреғали Төрәлі. Терең тарихтан ерен тағылым үретін туындыны дәл қазір назарларыңызға ұсынамыз. Біз қазақтың баласы. Әз наурыз бойларыңызға қуат, жүздеріңізге шуақ сыйласын. Ұлттық санамыз жаңғырып, елдігіміз жасай берсін мәңгілік.